Шынықсаң шымыр боларсың. Әсіресе қазіргідей эпидемиологиялық ахуал күрделі кезде шымырлық кім-кімге де қажет ақ. Денің саулығын сақтап, дертке қарсы күресте мықты болу үшін облыс тұрғындары арасында тыныс алу гимнастикасы кеңінен насихатталып жатыр. Кезекті көпшілік жаттығу қаланың солтүстік шығыс бөлігінде өткізілді. Кешкі жаттығуға арнаның түсірілім тобы да қатысып қайтты. Қайырсапа Саматов 6-шы шағын ауданның байырғы тұрғыны. Бүгінде зейнет демалысында салауатты өмір салтын қатаң ұстанады. Бала шағасы мен немерелеріне де денсаулықты нығайту жайын шегелеп айтып отырады. Атасының спортқа деген құштарлығын немерелері де қолдап, тыныс алу гимнастикасын үйренуге бірге ілесе келіпті. Мынау елімізді жайпап жатқан қазіргі мынау пандемия кезінде әрбір адам ертеменен түсте кешке осында жаттығулар жасап тұрған дұрыс. Мен енді өзім мына Қадыр Мырзалиде күн сайын таңертеңменен жүрем. Бүгін мына жаңа мына шараны өтіп жатқанын көріп, бұрылып мына немерелерімменен осында келіп тұрмыз. Алда да осында шаралар өте берсе, енді былай жастар, кейбір енді жаңағы өзін өзін спортпен шұғылданатын адамдар жүретті, а кейбір адамдар бұндай шараларға қатыспайды. Сондықтан мына шараны көргенде бұрылып келіп, жаңа өзінің денсаулығы үшін осында жаттығулар жасайды деп есептеймін. Бүгінде облыс аумағында Аулафит жобасы белсенді іске асырылуда. Жоба аясында қаланың әр шағын ауданында орналасқан бірнеше алаңқайда тұрғындарға арнап тыныс алу гимнастикасы ұйымдастырылып келеді. Қолжетімді спортпен айналысуға мүмкіндік беретін алаңқайдың бірі 6-шы шағын аудандағы Жайық Самалы жүзу бассейнінің алдында орналасқан. Бұл жердегі көпшілік жаттығуды нөмірі 3-ші облыстық балалар жасөспірімдер спорт мектебінің ұжымы ұйымдастырды. Аулафит деген енді жаңа бастама, осы болып жатқан спорт басқармасында сұраған. Әлде де көптеген шаралар өтеді. Жаңа-жаңа тұрғындар қатысып жатыр, атсалысып жатыр көптеп келіп. Біртіндеп осы қаланың бүкіл шағын ауданында өтеді деген ойнамыз. Тұрғындар жинап, тыныс алу жолдарын үйретіп, спорттың пайдалы екенін көрсетіп халыққа. Осы бағытта жұмыстанамыз. Аулафит жобасы аясында арнайы жасақталған алаңқайларда тегін спорттық нұсқаушының көмегімен көпшілік гимнастика күн сайын өткізіледі. Қазіргі таңда Орал қаласында 9 аула мен алаң және Ақсайда 1 орын жасақталған. Аяужан Кереева, Тарас Қажымов, Дастан Оразбаев, Ақжайық телеарнасы.